Енді манада бір біраз аргументтер айтылып отыр, қоршаған ортаға зиян келтіреді сондай автокөліктер деп. Е, о жағынан енді ешқандай таласымыз жоқ. Бірақ осындай автокөліктердің ел аумағында жүрмес үшін және де ол еліміздегі мысалында көне көскі көліктер ғой, көбіне көп бұзылатын ортаға, қоршаған ортаға жаман түтіндер шығарады. Оның моторы бұзылғаннан болады, май жеп жүргеннен кейін деген сияқты. Сол автокөліктерді, көне автокөліктерді өздеріне алып, оның орнына сертификат беріп, бір мына алғашқы тіркеу салық жарнасы дейді, утилизбордан содан босатылатын қылып сондай ынталандыру ештеңелер бізде қарастырылмағанда, біздер қазір айтып жатырмыз бұл жерде көне автокөліктеріміз жаңа автокөліктерге де қатысты деп, кім түтін шығарып жүр соның бәріне қатысты деген сияқты. Енді ол машина болғасы міндетті түрде түтін шығаратын болады. Жаңа кім мына спикер мырза айтып тұр ғой, елімізде 15 литр бензин жақса одан 7 килограммдай жаңа көмір қышқыл газ шығады деп. Енді көмір қышқыл газ ол жаңа машина, көне машинадан да бірдей шығады. 15 литр бензин жағатын автокөліктер елімізде көп қой, 100 километрден 15 литр жағатын. Енді бізде оған нақты бір шаралар, нормалар қарастырылмағанда бізде Қазақстанда бір нәрсені шеше алмасақ, өкінішке орай оған тек тыйым салуға ғана жүгіреміз де. Менің ұсынысым осындай автокөлік енді бұзылмаған шын автокөліктер стандарттарын, ненің мына бензиннің, майдың бәрінің стандарттарын дұрыстау керек, оны қадағалайтын өкінішке орай мекемелер саусақпен санарлық. Соны қадағалауды күшейту керек, ол бір деп алыңыз. Екіншіден мына елімізге жаңа автокөліктер әкелу үшін алғашқы тіркеу салық жарнасы мен несін алып тастап, жаңағы утиль алымдарын және де осы көне машинасын тапсырған адамға, мысалы утилизацияға тапсырған адамға қолына бір сертификат беріліп, ол елге евро класы жаңа түтін шығармайтын жақсы қолайлы автокөлік кіргізіп алуға, кеден салықтардан босатылу керек деп ойлаймын. Нағыз бізде сол кезде утиль алымының нақты жұмыс жасайтын тетіктері болады. Оны бірінші мәселе деп алайық. Сосын екіншіден қазір еліміздегі автопромның көбісі толықтай қамтамасыз етуге келмейді елдің ішіне нелерінің автокөліктерінің сандарын. Біз экология министерствосы болып міне сосын мына жаңа отырып келіп отырған спикерлер бәріміз экологияны тазартуға айыппұлмен қарамайықшы. Экологияны тазартуға, экологияны адам тазартуға ынталандыруымыз керек бізді осындай утиль алымдардың бәрін жолдармен алумен. Айыппұл салған кезде жақсы 20 тіпті 30 50 айлық көрсеткіште салайық, одан еліміздің ауа райы ластанып түзеліп кетпейді. Ол өздерінің жаңағы айыппұлдарын төлеп тастап, ары қарата бір жыл бойы емін еркін айдап жүре бере алатын азаматтар бар, жылына бір рет төлеп қойып. Бұған егер нақты біз экологиялық нормаларды қарайтын болсақ, одан экологиялық салықтар енгізіп, бір арзан бағада соған нақты шешімді қадамдар істелу керек те. Бізде осыған дейін оператор роп, қазір жасыл даму деген сияқты утилизациямен және экологиямен айналысатын мекемелер бар, олардан бірақ ешқандай эффект көріп отқан жоқпыз. Мысалы мен өзім Ақтөбе қаласының тұрғынымын, бізде әрбір жаз сайын мына жақта полигон өртенеді, менің тікелей үйіме келеді ол қоқыстың иісі. Мен көшеде евро класы 7 мусы ешқандай түтін шығармайтын автокөлік айдап жүргеннен не пайда, егер де ар жақтан андай үлкен аммиактық газдармен иістер келіп жатса. Соған байланысты мен ұсынысым нағыз елді ынталандыру үшін экологияны жақсарту үшін көне машиналарды тапсырып, соларға сертификат беріліп, ол кедендік салықтан босатылу керек және елімізге автокөліктердің бәрі жаңарту үшін алғашқы тіркеу салық жарнасы мен утиль алымын түбегейлі алып тастау керек деп санаймын. Түсінікті. Айтайын, бұл жерде былай ғой, мысалға ынталандыру деген мәселе ол дұрыс нәрсе, дұрыс айтып отыр. Бірақ бізде сөз бар ғой, аюға әріп үйреткен таяқ дейді. Егер дұрыс заң болмаса, ереже болмаса, бұл салада қауыс пайда болады. Сондықтан бірінші мына заң жобасы қабылдану керек. Соған байланысты жаңа айыппұлдар тағысы бақы екі сергек бәрі жұмыс жасау керек. Қазір бір минутқа сіз содан кейін мысалға былай ғой, қазір мына утиль алымнан алып отқан қаражат, иә, ол жаңағы пайызсыз жаңағы автокөліктерді несие беруді мысалға қолға алып жатыр, иә, ол бір нәрсе. Екіншіден ол утиль алым деген нәрсені шатастыруға болмайды бұл жерде. Утиль алым ол неге алынады? Ол мысалға өз автокөлікті сатып алған автокөлікті ертең ол тұтынушы пайдаланып лақтырып тастайды ғой табиғатқа. Сол кезде соны алып, соны утилизацияға жіберіп, немесе қайта өңдеуге жіберу үшін керек утиль алым, сол үшін керек. Бізде мысалға қаншама мысалға оның өзінің типтері бар, әртүрлі неде пластик бар, автокөлік бар, тағы да аккумулятор дейді, автошинасы бар, соған алынады, соны перерабатывать етіп соған жасалады. Ол басқа задача. Ал мынау бізде бүгінгі күні ойлаңыз, 4 миллион автокөлік бар Қазақстанда, иә, оның 85 пайызы ескірген автокөліктер, иә. Ал сол 85 пайызын
мемлекет қазір өз мойнына аламайды, бәріне автокөлік сатып алып береміз. Оған өтіл алымның да ақша жетпейді. Ондай бұлай ондай мойнымызға алмауымыз керек ондайды. Бұл жерде тек қана бір ғана жолы бар. Ол жаңағы тәртіптер болу керек. Одан кейін бір я бір кемшілік бар бұл жерде. Бүгінгі күні автокөлік сататын компаниялар монополистер бізде. Астана Моторс, жаңа Toyota, тағы басқа центрлер. Соларға мүмкіндік жасақ болған, соларға сатуға. Бұл жалпы нарықтық жолға түсу керек. Бұл нарыққа берілу керек. Сол кезде бағада баға төмендейді. Мысалы жаңағы Colbit деген бір автокөлік бар, Chevrolet. Мысалы 30%-ға арзан тұрады екен Өзбекстанда. Бізде 30%-ға қымбат тұрады. Не үшін Өзбекстанда арзан, бізде қымбат? Міне осының мемлекет жаңа нарықта регулировать етіп, сол бағаны төмендету керек. Ал негізі мемлекет мүдделі болу керек. Халқымыз, халықтың азаматтары жаңа автокөлікпен жүруге, жаңа дұрыс автокөлікпен жүруге мүдделі болу керек. Бірақ бізде қалай халық? Үлкен машина алуға тырысамыз, үлкен джиптар мысалы. Ол қалай? Қалада ол мысалы, яғни 200 деген Toyota Lexus-тан шығатын зиянкеш, ол ескі машинеден де көп. Сондықтан біз халықты үйретуіміз керек. Ынталандым, жеңіл машинге, зиянкешті аз бөлетін жаңағы сондай автокөлікке отыруға.